Ақтөбеде мектепке дейінгі мекеме есепшісі қаржыны қарпып қалудың ебін тауып екі асап келіпті. Нөмірі 16-шы Аққайын балабақшаның есепшісі Жанаева 2008 жылдан бері ата-аналардың қалтасын қағып отырған. Балаларының тамағына ай сайын төлеген олардың ақшасын есепші өз мүддесіне жаратқан. Арнайы оңалту топтарына бюджеттен қаралған қаржыны да бөліп жұмсап, қылмысын жасырып келген. Қаржы полициясы қылмыстық іс қозғап, айыпталушы үй қамағына алынды. Дәл осындай дерек бұған дейін де тіркелген болатын. Екі бірдей балабақшаның есебін жүргізген Бухарбаева осындай жолмен 5 жыл бойы ақша жымқырып, мемлекетке 69 миллион теңге шығын әкелген еді. Қазір бұл қылмыстық іс тергелуде. Балаларды тамақтандыруға арналған ақшалай қаражаттар мекеменің есепшотына айыпталушымен салынбай, балалардың азық түліктеріне мемлекеттік бюджет есебінен төленіп отырылған. Осылай Жанаева мемлекетке жалпы сомасы 15 миллион теңгені құрайтын материалдық шығын келтірген. Айыпталушыға қатысты үй қамау түріндегі шара қабылданды. Қазіргі таңда қылмыстық іс айыптау қорытындысымен Ақтөбе облыстық прокуратурасына жолданды.